Баяғыда мына біз Таугүл мешітінде жамағатта бір ағамыз бар еді. Алла рахмет етсін ол кісіні, Алла рахымына бөлесін, қайтыс болып кетті. Сол кісі таң намаздан, құфтан намаздан қалмайтын. Алдыңғы сапта тұрып намаз оқитын еді. Әр дүйсенбі, бейсенбі аузы ораза болатын. Қашан көрсең Құран жаттап жүретін. Кәдімгі үлкен бизнесмен кісі, жұмысы көп. Бірақ сонда да осылай соңғы өмірінің соңғы кездерінде имам шығып жұмада уағыз айттық. Жамағат, қажылыққа бару парыз. Кім қымбат машина мініп жүріп қажылыққа бармай өліп кетсе, ол күнәһар болады. Ана қымбат машинасын сатсын да, арзандау машина алып үстіндегі ақшаға қажылыққа барып келсін деп осындай уағыз болды. Әлгі кісі машинасын сатып, үстіндегі ақшаға бірден сол күні шешіп, 2 күннің ішінде виза жасап қажылыққа кетіп қалды ана кісі. Сөйтіп қажылыққа барып келді, солай. Соңында рак болып ауырды, қатты жатты. Ұзақ уақыт. Сонда зиярат жасап барған ғой осындай жамағат, аталар, ағалар танитындар. Сонда бір жамағатқа айтыпты. Енді Алла мені кешірсін, мен қолымнан келгенше 5 парызды жасадым, иман еттім, намаз оқыдым, ораза ұстадым, зекетімді бердім, қажылығыма бардым, альхамдулилля. Бірақ мен бір нәрседен қорқам, бауырым деп қасындағы айтып жатыр дейді. Мен бір үлкен қателік жасап едім. Үлкен бір күнә істедім баяғыда, білмей жас кезімде. Сол күнәма, қателігімнен мен ана Сират көпірден өтемей қалам ба деп, содан ғана қорқам. Алла Тағала мен сол қателігімді кешіре ме екен, кешірмес пе екен. Соны күнде жатсам да, тұрсам да соны ғам қылам, уайымдаймын, қатты переживать етемін деген ғой. Сөйтіп әлгісі қайтыс болды. Біз мешітке келіп жаназасын оқыдық, қабірге апарып жерледік, топырақтап. Қабірдің басында мұсылмандар өте көп болды. Жылап ана кісіге дұға оқыдық, қимай. Содан бір жұма өткеннен кейін әлгі досының түсіне кіріпті ана кісі. Түсінде айтыпты: бауырым Абдулла, менде альхамдулилля, бәрі шүкір, менде бәрі жақсы. Сұрапты, баяғыда сен айтып ең ғой, осындайдан өтемей қалам ба деп қорқам, деуші едің, не болды сол деп. Соны жүзі кішкене күліп айтты дейді: Алла сондай кешірімді, рахымды Роббил Айзат екен. Алла мейірімді, Алла менің тәубемді қабыл етіпті. Алла мені кешірді, мен оңай өтіп кеттім деп. Әлгі кісі сондай бір қуанышты жүзбен не қылды дейді. Алла ол кісіні расында рахымына бөлесін, Алла кешіріміне алсын, Алла тәубесі қабыл болған мұсылмандардың қатарына қосын. Сондықтан бауырлар, біздің өмірімізде мына күнәға былғанған, ластанған мына біздерді Алла Тағала шынайы тәубемізді қабыл қылсын, Алла бізді кешірсін.